Студент пен ұстазы жоқ жазғы сессия. Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мамандары Қарағандыдағы ірі жоғары оқу орындарындағы жазғы сессияның өту барысын зерделеп көрген. Алайда барлық оқу орындарына жазғы сессияда студенттер бой көрсетпейтіндігі анықталыпты. Толығырақ келесі бейне материалда. 23-я аудитория. Должны проходить занятия группы РТК 212. Әдетте жазғы сессияға емтихан тапсыра алмаған студенттер қалып отырады. Сарыарқа адалдық алаңының мамандары тексеруден бұрын барлық жоғарғы оқу орындарының жазғы сессиясының кестесімен оны тапсыратындардың тізімін сұрап алған. Үш жоғарғы оқу орындарындағы жазғы сессияға қалғандардың саны мыңнан асқан. Алайда кесте бойынша сессия сабақтарына келгенде мамандар студентті де ұстаздарды да таппапты. Кабинет открыт. Здесь ни студентов, ни учителей. Говорить о добропорядочности. Жауапкершілік жоқ деп айту әрине ертерек, бірақ бұл студенттер кейін сессияны қалай тапсырады деген сауал туындайды. Келесі курсқа қалай өтеді екен, әрине оқытушыларға да қояр сауалдарымыз бар. Бір айта кетер жайт, жазғы сессия ақылы негізде. Бұл сессияны тапсыру үшін әр студент 10 мыңнан бастап, одан жоғары мөлшерде ақша төлейді. Жоғарғы оқу орындары осылайша жазғы сессияда көптеген қаражатқа қарық болады. Здесь должна быть переработка по физкультуре. При проведении летнего семестра вузами собираются средства в размере более 10 миллионов тенге, осваиваемых ненадлежащим образом, что противоречит принципам академической честности. Бюджетной политике является значительным коррупционным риском. Түсірілген бейне жазбаны жоғарғы оқу орындарының басшыларына мамандар көрсетті. Дегенмен жоғарғы оқу орын басшылары өздерінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы шаралардың өтіп отыратынын айтып, уәж білдірді. Критике я согласен. Әрине айтылған сынмен келісемін, дегенмен роликтің қаншалықты шындыққа жанасатыны туралы қосымша ақпарат бере алмаймын. Барлық кабинеттер жабық болды деп айтпаймын. Бұл мүмкін емес. Біз бұл мәселеге қатысты кейін ақпарат беретін боламыз. Мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент өз кезегінде жоғарғы оқу орындары басшылығына жазғы сессияға қатыспаған студентті келесі семестрге өткізбеуі қажеттігі жөнінде кеңес берді. Сонымен қатар тексерудің әрі қарай жалғасатынын атап өтті. Арайлым Сатвалдығызы, Ирина Нинашева, Рабиль Валеев, Бизнес-арна.